Пилатестің негізін қалаушы Йосеф Пилатес бала кезде әлсіз, әрі өте аурушаң болыпты. Әкесі оның денсаулығын дене жаттығулары ғана қалпына келтіретініне сендірген. Сөйтіп спорттың арқасында ол барлық дертінен құлан таза айығады. Нәтижесінде жаңа фитнес түрін ойлап тапты. Пилатестің алғашқы атауы бақылаушы. Ол денені тыныс алуды және ойыңды бақылау дегеннен шыққан. Яғни дененің әр бөлігін, әр бұлшық етін сезіне отырып қимылдату керек. Нәтиже сонда байқалады. Менің бүкіл бұлшық еттерім созылып жатыр. Пилатес бұлшық еттерді дұрыс қимылдату арқылы омыртқаның қалпына келуіне, сау қалпын сақтауға көмектеседі. Жаттығулар баяу жасалады. Мұнда қимылдың саны емес, маңызды сапасы. Менің барлық бұлшық еттерім созылып жатқанын сезіп жатыр. Пилатес жаттығуларының пайдасы зор. Алдымен тыныс алуды реттейтін диафрагма мен қабырға арасындағы бұлшық еттер жаттығады. Тыныс алу жақсарады. Сондай-ақ омыртқаны созып, буындарды босатады. Денсаулықты жақсарту мен қалпына келтіруден басқа пилатес салмақ тастауға да көмектеседі. Отыз жасымда арқам ауыра бастады. Салмағым 100 келі. Омыртқа ауырғаннан бүкірейіп жүретінді шығардым. Түрім сүйкімсіз бола бастады. Ал қазір менің арқам түп-түзу. 30-40 келі тастадым. Мойным ұзарды. Мен қазір 34-темін, тіпті жасарып кеттім. Бәрі пилатестің арқасы. Спорт менің мінезімді өзгертті, өзіме деген сенімімді арттырды. Мен қазір өзгердім. Өмірді жаңа қырынан тани бастадым. Кейде өмірді, ойды, өзіңді өзгертуге спорт қана жетіспеуі мүмкін. Біраз үзілістен соң пилатеске оралған мен үшін бұл кезекті жаттығулар болды. Сағынып қалғаным рас, сіздер де байқап көріңіздер.